Осы 15 тағам атауын ағылшыншаға аудара алсаң, сенің деңгейің кемінде A2. Кеттік. Ет. Meat. Балық. Fish. Жұмыртқа. Egg. Көкөніс. Vegetables. Жеміс. Fruits. Сумай. Oil. Тұз. Salt. Қант. Sugar. Сарымсақ. У. Garlic. Пияз. Onion. Картоп. Potato. Күріш. Rice. Макарон. Паста немесе macaroni. Сорпа. Soup және десерт. Dessert. Жарайсың. Нешеуін аудара алдың? Пікірге жаз және күнде ағылшын үйренгің келсе, осы парақшаға тіркел. Бүгін менің туған күнім ой, пәләй. Осы мерекеге орай барлық оқырмандарыма ерекше сый жасағым келеді. Менің 6 курстан тұратын үлкен топтамам қазір 428 мың теңге емес, бар болғаны 49 990 теңге. Ішіне кіретіні IELTS курс, English Progress Course, American Accent Challenge, Shadowing марафоны, Magjan's Method және Discipline, Energy and Time Management, бәрі бір пакетте. Бұл жеңілдік тек 24 сағатқа ғана жарамды. Егер бүгін осы 6 курсты алғыңыз келсе, менің жекеме 6 курс деп жазыңыз.